Жамбыл ауданы полиция бөлімінің қызметкерлері бағалы табиғи ресурс Артемия Салина шаяндарын заңсыз аулаудың жолын кесті. 9 облыс тұрғыны құрамында бағалы шаяндардың цистылары бар, болуы мүмкін құм тиелген 50 қапты 2 көлікке теп әкетпек болған. Әдетте шаяндарды заңсыз аулау табиғатқа миллиондаған теңгені құрайтын шығынға келеді. Толығырақ облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің бейне материалында. Астық жедел профилактикалық іс-шара саясында жұмыс істеп жатқан мобильдік топ Синжарка ауылы маңындағы тұзды көлге жақын жерде Ауди, Лексус және Газель автокөліктерін байқаған. Вот, нахожусь вблизи села Синжарка, на соленом озере. Да, добывают артемия, опергруппу сюда. Жүк көлігінен құрамында Артемия Салина шаяндарының цисталары бар болуы мүмкін құм тиелген 40 қап анықталды. Жол талғамайтын көліктен тағы 10 қап алынды. Заңсыз Артемия Салина аулады деген күдікпен облыс орталығының және солтүстік Қазақстан облысы аудандарының 9 тұрғыны ұсталды. Шаян өндіруге құқық беретін құжаттары болмаған. Бұл шаянның түрі фармацевтика және косметология саласына қажетті зат және қара нарықта сұранысқа ие. Аталған факты Қазақстан Республика қылмыстық кодексінің 335-ші бабы, 3-ші бөлігі, балық ресурстарын, басқа да су жануарларын немесе өсімдіктерін заңсыз алу бойынша тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Сараптамалар тағайындалды. Аталған факты бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілді. Қажетті сараптамаларды өткізгеннен кейін өңірдің табиғатына келтірілген шығын көлемі белгілі болады. Әдетте шаяндарды заңсыз аулау кезінде шығын көлемі миллиондаған теңгені құрайды. Бұл биылғы жылғы бағалы шаяндарды заңсыз аулаудың алғашқы жағдайы. Өңірдің био алуан түрлілігін қорғауға бағытталған іс-шаралар полиция қызметкерлерімен ұдайы негізде жүргізіледі. Майгүл Сейілбек, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.